Қайырлы күн, құрметті достар! Сіздермен бірге Виктория Әмірбекұлы. Бүгінгі сабақта біз оңай Happy Birthday әнін үйренетін боламыз, туған күніңмен, яғни. Бірінші тартып көрсетейін. Енді осыны сандық нота бойынша түсіндіретін боламын. Ең бірінші бізде оң қолы, оң қолда қарсы. Бас бармақпен тек астыңғы шекте төмен тартылады. Осылай. Енді бізде ең бірінші пернелеріміз ол 0-де 0. 0-де 0 дегеніміз бізде ол ашық. Ешқайсысын баспаймыз. Тек астыңғы шекте ойналады, бірақ ешқайсысын баспаймыз. Қазір екі рет ашық тартамыз. 0, 0, 0. Одан кейін бір екінші пернені басамыз. 2, одан кейін 0 қайтадан 0. Және екінші саусақпен бесінші пернені басамыз. Төмен 5 және бірінші саусақпен төртінші перне. 4. Енді осы бірінші қатар осыны тартамыз. 0, 0, 2, 0, 5, 4. Бұл бірінші қатары. Енді екінші қатары. 0, 0, 2, 0, 7, 5. Жетіні төртінші саусақ, бесті екінші саусақпен аламыз. Бұл екінші қатары. Енді үшінші қатары тағы да 0, 0 мен басталады. 0, 0, 9, 5, 4, 4, 4, 2, 9 төртінші саусақпен, 5, 0, 9, 5 бірінші саусақпен, және 4 үш рет бірінші саусақпен, 4, 4, 4, 2 екінші перне. Және де соңғы қатары 10-нан 10 төртінші саусақпен, 10, 10, 9 үшінші саусақпен, 9, 5 бірінші саусақпен, 5 және 7 үшінші саусақпен, 7, 5 бірінші саусақпен. Енді барлығын қосып орындаймыз. 0, 0, 2, 0, 5, 4, 0, 0, 2,